Қарағандыда көппалалы отбасы шарасыздықтан құрылыс басын паналап жүр. Бес балалы жанұя осымен 6-шы жыл қаладағы құрылысы бітпеген нысанның аядай ғана бөлмесінде тіршілік етіп жатыр. Тұрмысы нашар отбасы бейнебір орта ғасырларда өмір сүріп жатқан күйде. Әріптесім Индира Жылқайдарова әңгімелейді. Пана деуге келмейтін мына ит байласа тұрмайтын жерде бес балалы отбасы түтін түтетуде. Бөлмеде жылу мен жарықтың барына тәубе етеді. Әйтеуір пеш орнатып қойыпты. Ал суды балалардың анасы күнде бірнеше шақырым жерден тасиды. Полы холодные. Еден суық, төбеден су ағады. Егер үш күн толасы жаңбыр жауса, мына жерде судың астында қаламыз. Аязды күндері төбеде қырауғататын кездерде болады. Ал шкафтағы киім-кешектің барлығы сыз тартқан. Жанияның жолдасы қазір басқа өңірге ақша табуға кетсе керек. Ол жақта көбірек төлейтіндіктен отбасын айына бір рет қана көруге мәжбүр. Шешесіне шаруаға екі үлкен қыз көмек қылады. Олар оқу озаты, гимнастикадан өткен жарыстардың жүлдегерлері. Хочу, чтобы у нас был хороший теплый. Бізде де жылы, жайлы үй болса ғой деп армандаймын. Шадырдан су ақпаса ғой. Егер біз жалға пәтер алсақ, онда тамақ іше алмаймыз, киім де сатып ала алмаймыз. Және бұрын спорттық мектепте жұмыс істепті. Сол жерде пәтер алуға кезекке тұрғанын айтады. Алайда оның алдында әлі мыңдаған адам тұр кезекте. Бес балалы ерлі-зайыптылардың пәтер жалдауға шамасы жоқ. Все говорят, типа, ой, зачем рожаешь? Типа. Барлық айтады, не үшін бала туа бересің, пәтерім жоқ қой деп. Енді Аллах берсе, мен оларды өлтірейін бе, не істейін. Балаларым ауру емес, дендері сау. Жәния облыс әкімінің сайтына да жазыпты, басқа да мекемелерге өтінішін жолдапты. Әлеуметтік қамсыздандыру басқармасының өкілдері келгенімен акт толтырып отбасылық бюджетті есептеп кетіпті. Басқа көмек қылмаған. Мы видим их условия, как они живут, как им тяжело. Стараемся по мере возможности им помочь. Бүгінде бұл отбасының қолдан жасаған ұясын әлеуметтік қызметкерлер кезекті рет келіп қарап кетті. Тым болмағанда азық-түлік әкеліп береміз деп уәде де берді. Мүмкін болса уақытша баспана да тауып береміз деп қалды. Болмаса көп балалы жанұя қыстың көзі қырауда тағы да далада қалмақ. Индира Жылқайдарова, Руслан Идрисов, Еркеолан Тойболдин, 7-ші арна, Қарағандыдан.